Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Бұқар Жыр ауданының Жаңаөзен елді мекенінде бір отбасы ыстан уланып қалды. Мәселенің мән-жайы сәлден кейін. Жезқазған энергосбыт компаниясы апелляциялық соттан жеңіліс тапты. Бүгінгі сот отырысында ақылдастар алқасы монополистің шағымын қабылдамай, бұрынғы сот шешімін өз күшінде қалдырып, 3 миллиард теңгеге жуық қаражатты халыққа қайтаруды міндеттеді. Қаламыздағы нөмірі 27-ші орта мектебі инклюзивті білім беру жүйесі бойынша жұмыс істеп жатыр. Мүмкіндігі шектеулі балаларға білім беруді көздейтін тың жоба туралы бүгін толығырақ. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Бүгін сағат 13:30 шамасында Астанадағы Экспо көрмесі кешенінде шыныдан салынған декоративті көпір құлап қалды. Көпір С1, С2 павильондарының арасында орналасқан. Алдын ала болжам бойынша шыныдан салынған көпір қалың қарды көтер алмаған. Дегенмен құрылысты қайта қалпына келтіру қиынға соғады. Себебі бұл құрылыс бір жыл бойы жүргізілген. Құлаған материалдардың астында павильондардың біріне орнатылуы тиіс эскалаторлар қалып қойған. Құрылысшылардың бақытына орай төтенше жағдай олар түскі асқа кеткен кезде болған. Оқиға орнында болған бір азамат жарақаттанып, ауруханаға жеткізілген. Нысанның мердігері BI Group компаниясы өз қаражатына құрылымды қайта қалпына келтіруі тиіс. Ал Қарағандыда бүтіндей бір отбасы иіс тиіп, уланып қалды. Қос оқушы оқиға орнында жан тапсырса, олардың анасы мен үлкен әпкелерінің өмірі қыл үстінде. Алдын ала болжамға сай, Қарағанды облысындағы Бұқар Жырау ауданының Жаңаөзен елді мекеніндегі оқиғаға от жағатын пештегі ақау себеп. Қазір іс аудандық прокуратура бөлімінде қайғылы жағдай деп тіркелді. Ыстан уланып жан тапсырған екі бірдей бала бірінші және жетінші сынып оқушылар екен. Олар ұйықтап жатқан жерлерінде ақ халаттылар жеткенше қайтыс болыпты. Ал 39 жастағы аналары мен үлкен әпкелері жан сақтау бөлімінде ауыр халде жатыр екен. Қазір облыстық балалар ауруханасында жатыр, реанимация бөлімшесінде, комада өте ауыр халде жатыр, бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр, демалып жатыр. Ал екінші науқас 1983 жылы туған әйел адам, ол облыстық медицина орталығында жатыр, комада, ол да реанимация бөлімшесінде жатыр. Өзге де жаңалықтар жөнінде, жергілікті полиция қызметі жыл басынан құрылған. Соңғы 10 айдың есебі бойынша жалпы қылмыстық істер өткен жылдармен салыстырғанда 12%-ға азайған. Полиция қызметін нығайту мақсатында облыс әкімдігінің қолдауымен 23 техника және 75 көп функциялы құрылғы сатып алынған. 2017-2019 жылдары 1 700 000 теңгеге кезең-кезеңімен тағы да қажетті техника мен құралдар алу жоспарлануда. Жергілікті полиция қызметі басшысының айтуынша, облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевпен және облыстық мәслихатпен Нұр Отан партиясы облыстық филиалымен жергілікті полицияның соңғы 9 айда атқарған жұмыстары мен түрлі мәселелері қарастырылды. Статистикаға сүйенсек, ауыр қылмыстар 5%-ға жуық төмендеген. Оған қоса адам өлімі, тәртіп бұзушылық, қарақшылық жасауда азайып келеді. Сондай-ақ жол көлік оқиғасы 15%, жол апатынан болатын адам өлімі 20%-ға қысқарды. Негізінен есепте тұрған жеке тұлғалар мен пробациялық және қылмыстың алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Кейінгі мезгілде тұрмыстық дау-жанжал шағымдар 2.6%-ға азайды, ал жастар арасында қылмыста 11.8%-ға төмендеген. Жалпы өңірде қылмыстың алдын алу үшін 71 мың азаматтың қатысуымен 1900 жиын өткізілді. Шахтинск Саран қалаларына 193 бейнебақылау камерасы орнатылды. Және 23 насихаттық билборд пен 43 мың естелік буклеттер шығарылған. 6 оқу орнымен келісім шарт жасалып, тәртіпсіздікті болдырмау мақсатында студент жасақтары құрылған. Мамандардың пікірінше, ауылдық елді мекендерде мал ұрлығы өршіп, сыбайластық белең алғандықтан мал ұрылары ұсталмай отыр. Бұл әрине қазіргі ең өзекті мәселелердің бірі. Мал ұрлығы халықты экономикалық дағдарысқа жеткізді. Мал ұрлығына тиісті шара қолданыңыздар, қатаң бақылауға алыңыздар. Статистикалық мәліметтер бойынша ауылдық жердегі жұмыссыздықтың салдарынан жастардың ішімдікке салынуы жиілеген. Оған қоса жергілікті елді мекендердегі дүкендерде ішімдік сатудағы белгіленген тәртіп ескерілмейді. Ауылдық дүкендерде ешқандай бейнекамера жоқ. Облыс әкімі мал ұрлығы және тиісті мәселелер бойынша келесі жол тағы да жиын өткізуді тапсырды. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жезқазған энергосбыт компаниясының жыры бітер емес. Жезқазған энергосбыт компаниясы апелляциялық соттан жеңіліс тапты. Бүгінгі сот отырысында ақылдастар алқасы монополистің шағымын қабылдамай, бұрынғы сот шешімін өз күшінде қалдырып, 3 миллиард теңгеге жуық қаражатты халыққа қайтаруды міндеттеді. Естеріңізге сала кетейік, ағымдағы жылдың қыркүйек айында ауданаралық және экономикалық соттың шешімі бойынша халықтың қаражаты қайтарылуы тиіс болатын. Алайда шешіммен келіспеген компания өкілдері бүгін апелляциялық сот отырысына келді. Энергиямен жабдықтаушы мекемемен тұтынушылар арасындағы текетірестің басталғанына 2 жылға жуық уақыт өтті. Облыстық деңгейге дейін жеткен жанжал тұтынушылардың құқын қорғаудан басталған. 2015 жылдың қаңтар айынан бастап жарық тарифін 5 теңгеге негізсіз көтеріп 21 теңгеге дейін шарықтатқан монополист бұл жолы өз құқын қорғау үшін апелляциялық сотқа шағым түсірген. Мұның барлығы да айтылғанымыз, тариф бағасын тектен-текке көтерген жоқпыз. Бізге ұсынылатын қызмет те қымбаттады. Ал тұрғындардың бірді екілісі болмаса, бізге келіп есеп айырысқан ешқайсысы жоқ. Біз тарифті негізсіз көтерген жоқпыз. Сондықтан компанияны өкілі ретінде сот шешімін өзгертуді сұраймын. Бүгінгі күнге дейін аймақтың бірнеше ауданын жарықпен қамтушы мекеме халықтың қаржысын заңсыз қалтаға басқан үшін жауапқа тартылған болатын. Компанияның бұл әрекетін табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитеті әшкерелеген еді. Ағымдағы жылдың қыркүйек айында болған сот отырысының соңғы қорытындысы заңсыз жолмен жиналып келген 3 миллиард теңгеге жуық төлем иелеріне қайтарылсын деген шешім шығарған болатын. Жезқазған энергосбыт компаниясы сот шешімімен өте жақсы таныс. Олар тұтынушылардан алған артық ақшаларын да қайтару керектігін өте жақсы біледі. Сондықтан бұл шағымдары негізсіз. Ғалы Бақтыбаев сот отырысына Жаңарқа ауданынан келіп қатысуда. Аудан тұрғыны өзі секілді жандардың құқығын қорғауға келген. Айтуынша, егерде компания оларға тиесілі 200 миллионды қайтарса, ол қаржыға электр желілерін жөндеп, ескірген трансформаторлық электростанцияларын қалпына келтірмек. Апелляциялық алқабилер бірінші сот инстанциясының шешімін өзгеріссіз қалдырды. Енді монополист өз тұтынушыларына 3 миллиард теңгені қайтару керек. 2016 жылғы 1 қыркүйектегі Қарағанды облысының Жезқазған энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты ауданаралық және экономикалық сотының шығарған үкімін еш өзгеріссіз қалдыруға және арыз беруші тараптың шағымын қанағаттандырмауға шешім шығарылды. Әзірге сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Үкім заңды күшіне енгенге дейін монополист енді жоғарғы сотқа ғана шағым түсіре алады. Меруерт Балкеева, Жақсылық Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 27-ші орта мектебі инклюзивті білім беру жүйесі бойынша жұмыс істеп жатыр. Облыстық білім беру басқармасының шешімі бойынша білім ордасында тәжірибе алаңы құрылған. Мұнда ерекше оқыту әдістемесін қажет ететін балаларға барынша жағдай жасалған. Басты мақсат – мүмкіндігі шектеулі балаларды қоғамға бейімдеу, ортаға үйрету. Бүгінде пилоттық жоба аясында аталмыш мектепте 108 оқушы білім мен тәрбие алуда. Ақ мысық неше, қара мысық неше, соларды қосымызға барыз. Жүк мәшінесі неше, жеңіл мәшіне емес неше. Ләззат Құдайбергенова 1-ші сынып жетекшісі. Биылғы жылы мектеп табалдырығын алғаш аттаған оқушылар жаңартылған білім беру мазмұны бойынша оқып жатыр. 33 жылдық тәжірибесі бар ұстаз ерекше назармен түсіндіруді қажет ететін балалармен жұмыс істеу оңай еместігін айтады. Сөзінше еңбек табысын сәттілігі оқушыларды шектетпей, барлығына бірдей қарау мен әр баланы өзіне тән қабілетін анықтай білуде. Біздің мектеп барлығына білім беру үшін арналған. Бізде дарынды балаларды оқиды, инклюзивті балаларды оқиды, барлық деңгейдегі балаларды біз сыныпта қосып оқыталамыз. Биылғы жылға, 16-шы жылы жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша білім беріп атырмыз 1-ші сыныпқа. 2012 жылдан бастап номер 27-ші орта мектепте инклюзивті білім беру жүйесі аясында тәжірибе алаңы ашылған болатын. Биылдан бастап мекеме мектеп барлығы үшін атты жаңа бағдарлама бойынша жұмыс атқарып жатыр. Осыған сәйкес мектепте 6 жоба іске қосылды. Олар тьютерлік білім беру, үйден оқыту, ата-аналар мен критикалық ойлау және жас зерттеуші бағыттары іске асырылуда. Сонымен қатар мектепте қолдау көрсету қызметі де бар көрінеді. Білім беру мекемесінде 6 дефектолог, 4 логопед, психолог пен психиатр балалармен жұмыс жасайды. Аталмыш оқыту жүйесі жалпы білім беру үлгісіне сәйкес ойластырылған.
У нас с особым образовательным потребностью. Біздің мектепте ерекше оқытуды қажет ететін балаларға арналған балабақша да жұмыс істейді. Онда барлығы 75 бүлдіршін тәрбиеленуде. Олардың 5-і аталмыш білімді қажет ететін балалар. Облыстық білім беру мамандарының сөзінше, бүгінде ерекше білім беруді қажет ететін балаларға барынша жағдай жасалған. Мәселен, шаһарымыз бойынша 5 мектепте арнайы сыныптар қарастырылған. Ал инклюзивті оқыту жүйесі бойынша 3 білім ордасы жұмыс жасап келеді. Айнұр Белжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жүйелі сөз жүйесін табады, жүйесіз сөз есін табады. Жауынгер жанрды серік еткен жас журналистер мен ғаламтор арқылы еркін ақпарат тарататын блогерлер де қаламызда жеткілікті. Тілшілердің өзекті мәселені жүйелі қозғап, ақпаратты да шынайы таратуы қоғамның дұрыс дамып, қалыптасуына ықпал жасайды. Қала әкімдігі мен қалалық жастар орталығы бірлесіп, жас журналистер мен блогерлердің арасында слет ұйымдастырды. Бүгінде әлеуметтік желіде ғаламторда ақпарат тарату дәстүрге айналған. Әлеуметтік желіде ақпарат ағынының жедел әрі толассыз таралуы уақыт талабы, алайда кейбір ақпараттың шынайы болмауы, дәлелді деректердің аздығы, тіптен экстремистік ағымдардың миссионерлік әрекеттері халықты адастыруы мүмкін. Осынау келеңсіздіктердің алдын алу үшін кәсіби мамандар журналистер мен блогерлерге анық мәліметтерді қайдан алуды және дұрыс ақпарат тарату шараларын түсіндірді. Айтылған сөзге абай болып, сөздің киесін, сөздің жүйесін ұғып, сөз саптасы, ойды жеткізу, ол бүгінгі жас журналистердің, блогерлердің басты үлкен міндеті. Сол міндетте қызметті дұрыс атқару үшін осындай жоғары дәрежедегі слеттардың өтіп тұрған өте дұрыс шаруа деп білеміз. Бұл слет 2-ші жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Шара аясында кәсіби мамандар жас журналистермен тәжірибе алмасып, сұрақтарға жауап берді. Аталмыш шара отандық медиа ресурстардың дамуы, онлайн журналистика және әлеуметтік желідегі дамуы мен өрлеу негіздері тақырыбында өткізілді. Слет пленарлық отырыс ретінде ұйымдастырылды. Сондай-ақ сапалы ақпарат тарату, жалпы жауапкершілік, қоғамдық саяси мәселелер де талқыланды. Бұл шарамыз жылдан жылға қызығып келушілер өсуде. Бүгінгі таңға журналист пен блогердің айырмашылығын түсінуіміз керек. Біріншіден журналист бұл мамандық, ал блогер бұл өз бетінше және де осы ақпараттандыру мәселесі жөнінде бұл блогерлер өзінің жауапкершілігін түсіне білуі тиіс. Слетқа қатысушылардың пікірінше айтылған сөз атылған оқ. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге жетсе, бір журналистің немесе блогердің берген ақпараты жалпақ жұртқа тарайды. Сондықтан ақпаратты жан-жақты қарап, оның қоғамға халыққа тигізетін пайдасы ескерілуі тиіс. Бүгінгі таңдағы жалған сенсация іздеу, рейтингті қолап, көпшіліктің арасында дүрбелең туғызу кейбір ақпарат құралдарында, әсіресе сайттарда белең алған. Осыны мәселелерді жалпы тілшілер қауымы болып ескеру қажет дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облысы бойынша қыс басталмай жатып, көлік апаты жиі орын алуда. Өкінішке орай, адам шығыны да жоқ емес. Бүгін Октябрь ауданында жол көлік апаты орын алды. Opel Vectra автокөлігінің 38 жастағы жүргізушісі 7-ші магистральға бет алу барысында жолдың қарсы бетіне шығып кеткен. Артынша жол жиегінде тұрған Жамбыл облысының тұрғыны басқарған Volvo жүк көлігімен соқтығысқан. Opel Vectra автокөлігінің жүргізушісі жедел жәрдем көмегі келгенге дейін оқиға орнында көз жұмды. Қайтыс болған азамат Бұқаржы ауданының тұрғыны болып шықты. Орын алған көлік апатына қатысты қажетті сараптамалар тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Қарағанды қаласының Октябрь ауданында болған жол көлік оқиғасының фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Көзге көрін, дәл осындай атаумен жергілікті полиция қызметінің бастамасымен акция өтті. Қала көшелеріне арнайы жарық қайтарғыш күртеше киген студенттер тобы шықты. Олар ұйымдастырған флешмоб бүкіл дүниежүзілік жол апатынан қаза тапқандарды еске алу күніне арналды. Жыл сайын 15-ші қараша бүкіл дүниежүзілік жол апатынан қаза тапқандарды еске түсіру күні ретінде аталып өтуде. Бұл акцияның мақсаты өте зор, яғни жүргінші қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жарық қайтарғыш флекерлерді жария ету, халыққа таныстыру. Аталмыш шараға жастар ұйымының белсенділері мен жоғарғы оқу орындарының студенттері қатысты.
көлік жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің назарын аудару мақсатында қолдарына арнайы құрылғы ұстап, жарық қайтарғыш күртеше киген студенттер би билеп, шараның жақсы дәрежеде өтуіне атсалысты. Қараңғы уақытта жолдан өтерде жаяу жүргінші үстінде арнайы киімі болмаса да, ұялы телефонның жарығын түсіру арқылы өз қауіпсіздігін қамтамасыз ете алады, деп мәлімдеді жол сақшылары. Гоголь атындағы Қарағанды облыстық Әмбебап кітапханасында өнерлі жастар 21-ші ғасырдың басты тұлғалары атты кездесу кеші өтті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған іс-шараға зиялы қауым өкілдері мен қаламыздың талантты жастары қатысқан болатын. Манап Анықбеков Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінің магистранты, кітапхананың тұрақты оқырманы. Өнерпаз жастардың иелеріне өз лебізін білдіріп, кітапхана қызметкерлері мен қонақтары назарына күй тарту етті. 26 жастағы жігіт домбыра құлағында 5 жасынан бастап ойнайды екен. Бүгінде Манаптың 6 шығарған күйі бар. Аталмыш шараға жігіт Ұлы Жеңіс атты туындысын тарту етті. Енді мақсатымыз өзіміздің шыққан тегім, өзім Ақтоғайдікімін. Ақтоғайдан шыққан күйшілердің Мағауия Қарамзин, Әшімтай, Аққыз, Жақсылық Ұмашев, Манарбек Ержанов сияқты күйшілердің, солардың күйлерінің осы болашақ шәкірттерге жеткізіп, ноталарын жазып, соларға бір жеткізсем деген мақсатым бар. Кеште жас өнер иелеріне тәуелсіздік құрдастарының армандары орындалды ма? Олар нені армандайды? Және қазір немен айналысуда сынды сұрақтар қойылды. Сонымен қатар келген қонақтар өздерінің өнерлерін көрсетті. Ілкімді шара барысында күй тартылып, сурет салынды және өлең оқылды. Жиынның басты мақсаты тәуелсіздікпен қатар дамып келе жатқан мәдениет саласы жайлы жастарға көптеген мағлұмат беріп, олардың кітапқа деген қызығушылығын барынша арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі шара осы кітапханамызда көптеген тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнайы көптеген мерекелік шаралар өткізілуде. Сол шараның бірі бүгін өнертану бөлімін өткізіп жатқан шарасы өнерлі жастар 21-ші ғасырдың басты тұлғалары атты кездесу кеші. Кешке сонымен қатар Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығының жалпы үйлестіру және қарым-қатынас секторының басшылары мен облыстық тарихи-өлкетану бөлімі меңгерушілері де қатысты. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі. Міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.